Елде құмар ойынға құныққандар қаулап өсіп келеді. Былтыр лудамандардың саны 350 мыңға жуық болған. Мамандардың сөзінше, қазір бұл көрсеткіш әлдеқайда жоғары. Ойсыз ойынға өстенгендер күн санап артып барады. Алайда тәуелділікті мойындап, ем қабылдауға тек бірең-сараң адам келіп жатқан көрінеді. Редакциямызға 100 миллионнан астам ақша жоғалтқан азамат хабарласып, өз оқиғасымен бөлісті. Түрін көрсетпеуді өтінген Манас есімді азамат құмар ойынның құрығына студенттік шақта түскен. Айтуынша, оны бұл іске таныстары итермелепті. Алғашқында 1000 теңгеден басталған қызығушылығы үлкен дертке айналғанын өзі де байқамай қалған. Ойынның жетегінде жүріп, бірнеше жылда 100 миллион теңгенің басына су құйыпты. Азарт жолын қуып жүріп, мен өмірге деген көзқарасым өзгеріп кетті. Оның кесірінен менің әке-шешем, маған жақын адамдар, туған-туыс бауырларым көп зардап шекті. Ойынды сол үшінші курста бастап, азынауық ақша тігіп, сол отысқа қуанып, соның кесірінен қалай уже крупный ойнап кеткеніміз білмей қаламыз дегенде. Азарт ойына келгелі өзім примерно 100 миллионнан жоғары ақша жоғалттым, одан кем емес, артық болмаса егер. Ойынның кесірінен мен өзімнің жаңағындай қалай алаяқ болғанды, қалай мошенник болғанды. Асамым ақша табуының жолы алдаумен, ұрлаумен сондаймен өтеді. Мамандардың пікірінше, лудамандармен кешенді жұмыс жасалса, 4 айдан 11 айға дейінгі уақытта толық емделіп шығуға мүмкіндік бар. Ең қиын қадам адамдардың тәуелділігі бар екенін ашық мойындауы. Дерттің көбейіп жатқанның бірден бір себебі жер жаратын жарнамалардың көптігі, дейді орталық мамандары. Бір айда бізге 300-ден астам адам хабарласады. Біз тәуелділіктің түр-түрімен күресеміз. Бізге келіп түскен науқастармен кешенді түрде жұмыс жасаймыз. Әркімге өзінің ерекшелігімен тәуелділігінің деңгейіне байланысты емдеу жазылады. Мен өзім осы орталықта емделгенмін, сондықтан келіп жатқан адамдарды түсіну мен үшін оңай. Емделуге тәуекелмен келіп, бел буғанның өзі үлкен ерлік. Ең басты мәселе құмар ойындардың жарнамасы. Оларға әр жерде көзің түседі. Бізде жатқандардың көбі дәл солар арқылы ойынға келгендер. Жаңа клиенттерге ақшалай бонус, тіркелсең сыйлық береміз, жеңісіңді екеселейміз. Қазір ғаламтордың қай бетін ашсақ та дәл осындай көздің жауын алатын қызылды жасылды жарнамаларды елемеу мүмкін емес. Онлайн казино букмекерлердің саны күн санап көбеюде, олармен қоса лудамандардың да қатары артып келеді. Соңғы деректерге сүйенетін болсақ, еліміздегі әрбір 5-ші азамат азарттың арбауында жүр. Сала мамандарының бейресми мәліметтері бойынша елде 400 мыңнан аса адам құмар ойындарға әуес. Олардың тек 0,23% тәуелділікпен күресуге бел буады екен. Қазір лудамандарды анонимді емдеу заң жобасының тетіктері дайындалып жатыр. Бүгінгі күнге егер есептесек, бізде динамикалық бақылауда 11 науқас тұр. Және енді жалпы Қазақстан бойынша бұл өте аз сан деп ойлаймыз. Шамамен дүниежүзілік статистика бойынша бүкіл зерттеулерді алған кезде 3%-ға тең бұл адам таралуы. Енді біз 3%-ды Қазақстан халқына есептесек, ол 400 мыңнан аса адам шамамен осы болжамды түрде осы лудоманиядан зардап шегет деп ойлаймыз. Ал қазір біздің ұсынып отырғанымыз, және министрліктің ұсынып отырғаны, бұл консультативті бақылау. Консультативті бақылау дегеніміз, науқасқа ешқандай қоғамдық жағынан ешқандай нұқсан келтірілмейді деп ойлаймыз. Және сондай негізгі идея бар. Және бұл туралы заңнама қазір қарастырылуда. Жылдан жылға құмар ойындармен әуесенетіндер көбейіп барады. Құрығына түссең, оңайлықпен шыға алмайсың. Дегенмен елімізде қолға алынған жаңа құжаттағы консультативті бағыт ойын құмарлардың жеке деректерін сақтап, қоғамда әрі қарай жайлы өмір сүруіне септік болады, дейді дәрігерлер. Бұл зардап шеккендердің толық айығып кетуіне мүмкіндік бермек. Әйгерім Пернебек, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы.